Ата-ана мен ата-баба әруағын қуанту жолдары. Ертеде жол торып, елді қан қақсатқан бір қарақшы мәлім қарақшылықта жазым болып өлді, және оның жүкті әйелі жесір қалды. Ал бірде ол жерленген мұсылмандар қабырынан бір әулие өтіп бара жатып, оның аса ауыр қабір азабымен азаптанып жатқанын көрді. Оған қоса, оның қабірінің қасында жатқандар да оның қабір азабының әсеріне ұшырап, мазасы кетті. Әулие жай қарап өтіп кетті. Көп жылдан соң осы әулие сол қабірдан тағы өтті, бірақ бұл жолы ол оның қабір азабының жоғалғанын көрді. Ол бұған таңданып, себебін білмек болып, Алла рұқсатында істің сырына кереметімен қарады. Сөйтсе, оның жесір қалған жүкті әйелінен туылған ол бала 5 жасқа келіп, медресеге тапсырылыпты. Сол баласы бисмилла деп, алғаш Фатиха сүресін оқығанда, оның құрметі үшін оның қабірдағы әкесінен қабір азабы алынған екен. Сондықтан, исламда қайырлы ұрпақ аса маңызды. Қайырлы ұрпақтың берекесі әке-шешесіне қабірда да, қияметте де тиеді. Мәселен, ұрпақтары ата-анасына, ата-бабаларына Құран бағыштаса, олардың атынан садақа шығарса, сауабы оларға тисін деп құрбандық шалса, елді тамақтандырса, оның барлығын періштелер қабірдағы ата-анасына алып барып, оларға көрсетеді. Және бәлем балаң осы сауғаны сіздерге жіберді деп айтады. Олардың әруағы аунап, шаттанып қалады. Абыройы өсіп, мерейі тасиды. Қабірі кеңейді. Қабір азабы болса, азабы кетеді. Қазақтағы 7 шелпек пісіріп, елді тамақтандыру, сауабын марқұмдарға арнау, жылдығын беру, нәзірін беру, қырқын беру, ас беру сияқты дәстүрлер исламдағы осы хикметке амал етуден келген нәрселер, демек олар исламнан қалған игі жосындар. Ал ислам діні адам атадан бері келе жатыр. Мәселен, бұл жосындарда аш-жалаңаштарға тамақ жегізіліп, садақа беріледі, әруақтарға Құран аударылады, пайғамбарымызға салауат айтылады, дұға оқылады, Алладан кешірім және рахым сұралады, олардың ризалығы алынады. Міне осыдан түскен сауаптар марқұмдарға бағышталып, әке-шеше, ата-баба әруағына жіберіледі. Ал осы сауғаларды періштелер Алла рұқсатымен әруақтарға көрсетеді және ұсынады. Ал уахаби салафи шайтандар адамдарды осы игіліктен құр қалдыру үшін манағы салт жосындарды шірік дейді. Бірақ керісінше, олар өте жақсы ислами амалдар еді. Өлгендердің әруағы бізді білмейді деп ойлап қалмаңыз. Жоқ, олардың ұрпақтары не істеп жатқаны оларға әр күні көрсетіліп тұрады. Олар біледі, бірақ бізге ештеңе дей алмайды. Ескеріңіз, сіздің бүкіл намаз және басқа құлшылықтарыңыздың сауабының бір көшірмесі қияметте ата-анаңызға да ұсынылып, олар зор нығметке, жеңілдікке жетеді. Олар осылай қайырлы ұрпағының игілігін көреді. Сондықтан, ата-анаңызға қайырлы ұрпақ болғыңыз келсе, ең кемінде 5 уақыт намаз оқып жүріңіз. Игі ұрпақ болыңыз, мүмин болыңыз, Алла жолында болыңыз. Міне осылар сіздің оларға жасаған ең үлкен қайырлы істеріңіз болмақ.